Одақпен Ұлыбритания келешекте сауда келісімі бойынша ортақ келісімге келе алмады. Бұл туралы Германияның сыртқы істер министрлігінің Европа ісі бойынша мемлекеттік министрі мәлімдеді. Шынтуы айтында біздер ешқандай прогресске қол жеткізген жоқпыз, ал уақыт өтіп жатыр. Ұлыбритания 31 қаңтарда еуроодақтың құрамынан шықты, бірақ жыл соңына дейін өтпелі кезең болады. 2020 жылдың аяғына дейін қос тарап келешектегі қарым-қатынастарды анықтап алуы қажет. Лондон мен Брюссель бірнеше сауал бойынша келісімге келе алмай келеді. Бірінші сауал бәсекелестік турасында. Еуроодақ қоршаған орта, жұмыспен қамту және өзге де салаларда жалпы еуропалық ережелерді қолдану керек деп есептейді, ал Ұлыбритания болса, бұны қолдағысы келмейді. Және Лондон балық аулау мәселесінде еуропалықтарға басымдық бергісі келмей отыр. Еуроодақ Британия аумағында орналасқан суларға емін-еркін кіріп шығуды қалайды, және қос тарап қауіпсіздік саласында да келісімге келе алмай әлек. Ұлыбритания мен еуроодақтың келешектегі қарым-қатынасын қалай дамытатынын құжатқа түсіре алмай отыр. Ертеректе Борис Джонсон еуроодақпен 15 қазанға дейін келісімге келгісі келетінін мәлімдеген еді. Біздер келісімге келу үшін жұмыстанып жатырмыз. Сауалдарда ортақ шешімге келу қиын, тіпті мүмкін емес. Біздің есігіміз келісімнің аяқталар күніне дейін ашық болады. Германияның канцлері Ангела Меркель мүлдем сауда келісімі болмауы мүмкін деп ескертті. Еуроодақтың елдері қысқа мерзімде келісімге келгісі келеді, бірақ біздер келісімге келе алмауымыз да мүмкін. Егер Ұлыбритания мен Еурокеңес келісімге келе алмаса, дүниежүзілік сауда ұйымының ережесі бойынша сауда саттық жасауына тура келеді. Армения мен Әзербайжан таулы Қарабақта оқты тоқтату туралы келісімді бұзды деп бір-бірін айыптауда. Олар бірнеше күн бұрын осы келісімге келген еді. Халықаралық ұйымдар өңір гуманитарлық тоқырауға тап болады ма деп алаңдап отыр. Ол Қарабақ астанасының бүгінгі келбеті. 27 числа мы здесь. 27-сінен бері осында жер төледе отырмыз. Балаларымыздың барлығын өзге жерге алып кетті. Олар жарылыстың кесірінен қорқып тіпті сөйлей алмай қалды. Оларды Ереванға алып кетті. Арбаға танылған қариялар осында бар. Өте қорқынышты. Біздер мұндай болады деп тіпті ойлаған жоқпыз. Әрбір ұшқан снаряд біреуді жаралайды. Қорқып жер төледе тығылып отырмыз. Дрожим, сидим в подвале. Сидим в подвале и дрожим. Таулы Қарабақ республикасы 1991 жылы Әзербайжаннан бөлініп, өзін өзі ел деп таныған мемлекет. Аталмыш өңірде тұратын адамдардың көбі армяндар. Қазіргі таңда Әзербайжанның аумағында орналасқан ауылдарға жарылғыш заттарды жіберіп жатқаны туралы ақпарат келіп түсуде, және оның куәгерлері де бар көріне. Түркияның қолдауына ие болған Баку армян тарабын гуманитарлық келісімді бұзды деп айыптайды. Ал Түркияның сыртқы істер министрі Арменияға әскер кіргізу туралы ұсынысын жеткізді. Біздер халықаралық қауымдастықтардың оқты тоқтату туралы ұсыныстарын дұрыс деп санаймыз. Ешкім соғыс болған қаламайды. Алайда оқты тоқтату туралы келісіммен бірге Армения Әзербайжан аумағынан әскерін шығару керек деген ұсынысты да қосу қажет. Ал Арменияның премьер-министрі Түркия бір шешіммен жағдайды өзгерте алады дегенді айтады. Түркия Әзербайжанды қолдауын жалғастырмасы әскер қимылдар тоқтайды. Халықаралық Қызыл Крест Армения мен Әзербайжанға жақында келісім орнап, тұтқында отырған және мерт болған марқұмдардың денесін алмасуды орындауға шақырады. Біздер осы сауал бойынша келіссөздерді жүргізіп жатырмыз, алайда қандай да бір нәтижеге қол жеткізу қазір мүмкін емес. Әскери қимылдар жүріп жатқан өңір Еуропа үшін өте маңызды. Аталмыш өңір арқылы табиғи газ халықаралық нарыққа шығады. Француздық зерттеушілер адамның сілекейі арқылы COVID-19-ды анықтайтын әдістемені жасақтады. Сілекейді алып, арнайы құрылғыға салады. Оның нәтижесі 40 минуттан кейін дайын болады. Егер сұйықтық қызыл-сары түске боялса, нәтиже теріс дегенді білдіреді. Егер сілекейдің түсі сары болса, науқас коронавируспен науқастанған. Бұл сенімді тест. Біздер клиникалық зерттеуді жүргізіп, оның нәтижесі 87%-ға дұрыс келетін білдік. Бұл биологиялық тест үшін ең жоғарғы нәтиже. D'autre part.
Диагностиканы спорт клубында, карттар үйінде немесе кеңседе жасауға болады. Анализ арзан тұрады және оның нәтижесін көп күтпейсің. Денсаулық сақтау жүйесінің мамандары диагностикалау тек ауру белгілері бар науқастар ғана қолдана алатындығын айтады. Алайда ғалымдар бұл пікірмен келіспейді. Ол тест өте қарапайым, ол адамдарды қорқытпайды. Біздер көптеген анализ жасай аламыз. Өзге де тесттер бар, бірақ біздің тест арзан тұрады. Оны үнемі жасауға болады. Сол себепті ол науқастарға және денсау адамдарға қолдануға болады. Бірінші зерттеулерге 220 адам қатысқан. Қазіргі таңда ғалымдар екінші рет сынақ жүргізіп жатыр. Екінші сынаққа 720 азамат ерікті түрде қатысуға бел буыпты. Оның нәтижесін кейін жариялайды. Егер Францияның реттеуші органдары диагностикалаудың жаңа әдісін қолдаса, жақында жаңа сынақты коммерциялық тұрғыда қолдануға болады. Пандемия кезінде Буэнос-Айресте жаппай демонстрация өтті. Мыңдаған аргентиналық президент Альберто Фернандестің үкіметіне қарсы шықты адамдар. Биліктің сот жүйесіне қатысты реформасына карантинге байланысты экономикалық жағдайға көңілдері толмайды. Үкімет қызметінен кетуі керек, елдегі жағдай қиын. Мен тәуелсіз сот жүйесін талап етемін. Үкімет пен шенеуніктер ұрлаған ақшасын мемлекеттің қазынасына қайта қайтарғанын қалаймын. Аталмыш ел пандемияға дейін экономикалық тоқырауға тап болды. Карантинге байланысты миллионнан астам аргентиналық кедейлік шебінде өмір сүреді деген де болжам бар. Кедейлікке балалардың жартысы мен жасөспірімдер тап болады. Билік барлық біздің құқығымызды бұзып отыр. Бізді жүріп тұру бостандығымыздан айырды. Елдің барлығы жабық үйде адамдар отыр. Олар неге бостандық бізге бермейді? Не олар бізге бостандық береді, не біздер кедейлене береміз. Аргентинада карантин 20 наурызда енгізілді. Содан бері бірнеше рет оны ұзартқан болатын. Өткен аптаның соңында үкімет 18 провинцияда карантин талаптарын күшейтті. Ол шаралар елдің аумағында 900 мың адам коронавирусты жұқтырғаннан кейін қабылданды. Карантин жаман, елдің аумағында қатынау қиын, жұмыс жоқ, өзіңді асырау мүмкін емес. Пандемияның басында коронавирус Буэнос-Айрес пен оның іргесінде көп таралды. Енді сырқатқа шалдыққан науқастарды өзге де алып шаһарларда да тіркеп жатыр. Карантин талаптарына қарамастан жансақтау бөлімінің барлығы дерлік лық толы. Ал Буэнос-Айресте оқу орындары өз жұмыстарын бастап, сабақ басталуда. Оқушылар да топқа бөліп 10 адамнан оқытып жатыр, бірақ топтардың арасында ешқандай байланыс болмауы керек. Бұл коронавирусты жұқтырған адам болса, адамдарды оқшаулау үшін қажет. Мен қайта оралғаныма қуаныштымын. Біздер жаңа ғана көрістік. Біздер енді сөйлесе бастадық. Біздер сабаққа оралғанымыз үшін бақыттымыз. Аргентинада сырқатқа шалдыққан науқастардың саны артып келеді. Сол себепті аталмыш ел әлемде вирус жұқтырғандар саны бойынша 7-ші орында, ал оңтүстік Америкада 3-ші орында тұр. Антикалық мүсіндердің бірегей топтамасы 40 жыл бойы жертөледе жатқан жерінен көпшіліктің назарына ұсынылды. Бұл Тарлани отбасының жеке топтамасы. Құны бойынша Ватикан мұражайының антикалық залдарымен бәсекеге түсе алады. Көрме Римдегі Капитолия алаңының Каферелли Клементино плацасында ашылды. Мүсіндерді алғаш рет көрген кезде шынымен қобалжыдым. Мен бұл туындылардың басым бөлігін кітаптар бойынша білдім. Алайда оларды өмірде көрмедім. Түрлі сезімдерге бөлендім. 19-шы ғасырда Тарлани әулеті Римдегі ең ауқатты отбасылардың бірі болған және Арсений мен Баргезе ауқатты үйлерімен туысқандық қатынаста болды. Олар қаржы несиелерін берумен айналысты. Мүсіндердің топтамасын қарыз есебімен көркем туындыларды алған кезде жинаған. Көрмеге қойылу үшін жәдігерлер реставрациядан өткен. Олардың арасында текенің ерекше мүсіні бар. Оның денесі біздің заманымыздың 1-ші ғасырымен даталанса, бас жағы 17-ші ғасырда итальяндық мүсінші Бернинидің қолымен жасалған деп болжанады. Науаттағы сахна бар ежелгі римдік барельф. Желкендегі қаншықтық символы бар үлкен кеме. Біздің заманымыздың 200-ші жылымен даталанған. Жәдігерлердің арасында ежелгі грек бассейн мен субұрқақ бар. Болжамға сай ол Юлий Цезардың бағында тұрған. Топтамада тағы бір қойып тұрып орналатын мүсін Гесте мүсіні болды. Бұл біздің заманымыздың 2-ші ғасырына тиесілі және отбасы құдайы саналған. Бұл біздің заманымыздан бұрын 460-шы жылы жасалған грек қола мүсінінің көшірмесі.
Біздағы бюджеті 8-15 көрме жасай алатын едік. Олардың барлы осы топтамаға негізделген бола алады. Қазір біз Тарлани отбасының топтамасының құрылуы жайлы әңгімелерді іріктеудеміз. Айта кетейік, Римдегі көрме 2021 жылдың маусым айына дейін ашық болмақ. Кейін ол Европа мен ақшқа турнеге аттанбақ. Ричард Алан көптеген зейнеткер британдықтар секілді Португалиядағы Алгаври ауданында үй сатып алып өсімдіктерді өсіре бастады. Алайда оның сүйікті ісіне қауіп төнді. Құдық суы тартылып қалды. Бүкіл аумақ бойынша су тапшы болды. Кейбір табиғат қорғаушылар мен ұсақ фермерлер бұған авокадо плантациясы себепкер дейді. Бұл ағаштар Алгаврадағы дәстүрлі саналатын апельсин тұқымдарына қарағанда суды 4 есе көп сіңіреді екен. Топырақ сулары авокадоға жетіп буланып кететіні сенімдімін. Біз бұл сумен қолданамыз деп ойладық, алайда су жетпей қалды. Алгарвидегі авокадо алқабы 1600 гектар жерді алып жатыр. 2008 жылдан бері олардың аумағы 2 есе үлкейді. Ричардтың үйіне жақын орналасқан Баранде Сан-Жуан ауылында бұл ағаштардың плантациясы бар, оған 200 гектар бөлінген. Бір тәулік ішінде авокадолар 40 миллион литр су тұтынады. Жағдай қуаңшылық салдарынан өрши түсті. Аумақтың басты су қоймаларының бірі 18%-ға толықтырылған. Бұл Португалиядағы су қоймаларының арасындағы ең кіші деңгей. Мамандардың сөзінше, су тек жылдың соңына дейін жетуі тиіс. Алайда фермерлер авокадоның өсіруден бас тартпайды. Бұл жемістер апельсиндерге қарағанда көбірек табыс әкеледі және оған деген сұраныс көп. Авокадоны көпшілік сүйеді. Бұл жасыл алтын, алайда кейбір қиындықтар болды. Су тапшы, қаншалықты сұзылатын бақылап көрелік. Егер проблема шешілмесе, бұл плантациялардың алгоритмі сақталатын, сақталмайтыны белгісіз. Кейбір мейрамханалар бұл жемісті барлық тағамдарға қосып әзірлейді. Бұл өте сәнді, жастар дұрыс тамақтануға көңіл бөле бастады. Супер пайдалы жеміс, ағзаны көптеген дәрумендермен қамтамасыз етеді. Өткен жылы Португалиядан Испанияға 2500 тонна авокадо экспортталған. Биылғы жылы экспорт көлемін 2 есе көбейту жоспарда бар. Мьянманың мұна тұрғыны 100 жасқа толды. Жуырда ол коронавирустан сауығып шықты. Тэйн Хин қыркүйек айында зергерлік шеберханада қызмет етіп жүріп, COVID-19 жұқтырған немересінен ауруды жұқтырып алады. Әжейдің сөзінше онда аурудың ешқандай белгілері болмаған. Маған бұл ауруды жұқтырғансың дейді, алайда мен еш нәрсені сезбегенімді айттым. Жақсы тамақтанып, жуынып, күнделікті шаруаларымды атқарып жүрдім. Картажи отбасының өзге мүшелерінен алшақ, Янгондағы карантин орталығында 2 апта өткізген, алайда өзін әрдайым жақсы сезінген. Егер мен бұл вирустан зардап шексем, кереуетте жатып өзімді жақсы сезінер едім, алайда мен өзімді жақсы сезіндім және карантин орталығының аумағында серуендеп жүрдім, еш нәрсе сезбедім. Тэйн Хин өмір бойы ешқандай дертке шалдықпағанын айтады. Оның дене қызуы 14 жасында бір мәрте ғана көтерілген. Осында егде жасқа келген әжей өзі үшін емес айналасындағылар үшін көбірек алаңдайды. Мен өлімге көп мән бере бермеймін. Себебі мен қартпын. Көптеген қауіпті өлімге апарар жағдайлардан аман қалдым. Аштық пен жарылғысыз заттардан құтқарып алды. Сондықтан мен кез келген заттан қорқа бермеймін. Шынымен немерелерім мен балаларым үшін алаңдаймын. Коронавирусқа әжемен оның отбасы түгел шалдыққан. Бұл дегеніміз 9 адам. Олар 2 мәрте тест тапсырып толығымен сауыққандарын дәлелдеді. Бүгінде олар үйлеріне қайта оралып өздерін жақсы сезінуде. Біз көшеге шықпаймыз, тіпті базарға еркін түрде барар сәтте бірнеше күнге азық сатып аламыз, қамалып отырамыз. Мьянмада коронавирусқа шалдыққан адамдар саны 30 мыңға таяп келеді. 600-ден астам адам көз жұмды. COVID-дерті егде жастағы жандар үшін көп қауіп төндіреді, алайда Тэйн Хин көптеген тұрғындар үшін үміт сыйлауда.